Ассалаумағалейкум достар, бұл прогресс жобасы және оның жүргізушісі мен Ернар Сакупов. Егерде сіз өз бизнесімді қалай ашам, ақша жоқ кезде бизнесті қалай бастап кетуге болады, және мықты команданы қалай жинауға болады, және де бизнесті қалай тез дамытып кетуге болады деген сұрақтар болса, сол сұрақтарды сіздермен бірге іздейтін боламыз. Сіз осыған дейінгі осындай бағдарламалардың неше түрлісін көрген боларсыздар, бірақ біздің олардан ерекшелігіміз біз қарапайым халыққа қарапайым тілде түсінікті, сіздерге түсінікті қылып түсіндіретін боламыз. Өйткені бұл YouTube жоба. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Кеттік. Достар, ең бірінші біз қазір бизнесті шаруаны бастамастан бұрын бизнеспен уже айналысып отырған действующий бизнесменнің кәсіпкермен тікелей кездесуге келіп тұрық. Өзімен қазір сұхбат жүргізетін боламыз. Кәсіпті бастағанда қандай маңызды заттар бар, соған тоқталып, қыр-сырын біліп, өзінен сұрауға келіп тұрық. Бірінші сұхбатым өмірімдегі. Ассалаумағалейкум, Бекет аға. Қош көрдік. Бекет мырза бізде қазіргі таңда біз отырған осы мейрамхананың қожайыны, былай айтқанда уже қазір істен айналысып, бизнеспен айналысып отқан уже бизнесмен, сондықтан да сізге бір-екі сұрағым бар. Менің де дәл осындай сіздікіндей, сіздікіне ұқсас осындай общепитпен кафе, ресторан ашып жұмыс жасағым келеді. Жалпы алдағы уақытта кәсіппен айналысқым келеді. Қандай нақты бір 3-4 кеңес бересіз? Енді ресторан саласына кірген кезде нені ескеру керек десек, бұл жерде енді ескеретін нәрселер көп. Ең біріншіден сіз қандай ресторан ашайынсыз, соның концепциясын білу керек. Яғни сіз концепция деген сол ресторанның ішінің несі құрылымы ғой. Яғни сіз халыққа қандай форматта келесіз. Мысалы, европалық кухнямен келесіз бе, восточный кухнямен келесіз бе, тек қана или шашликтер бола ма, әлде кофейня қылып істейсіз бе, фастфуд қылып істейсіз бе, бірінші сіз сол нәрсені өзіңіз шешіп алуыңыз керек, қандай форматпен келетініңіз концепцияңызда. Одан кейінгі екінші маңызды нәрсе ол тұрғылықты жері. Локациясы. Тұрған жері. Себебі тұрған жері өте маңызды рөл атқарады. Бірінші локацияны шешіп алу керек. Бірінші концепцияны шешіп алу керек. Екінші локацияны шешіп керек. Бірақ негізі екеуі кейде бір-біріне тәуелді болып кете береді. Мысалы, сіздің таңдаған концепцияңыз таңдаған локацияңызға бармай қалуы мүмкін. Біріншіден бұл салада білім керек. Себебі дым білмеген адамға бірден түсіп кету бұл нәрсе қиын. Немесе қасыңызға партнер ретінде білімі бар білікті кісілерді қасыңызға қосқаныңыз жақсы болады. Бекет аға, сіздің берген кеңестеріңізге көп-көп рахмет. Аллах сіздің істеріңізге береке берсін. Осы істеп жатқан ісіңіздің жемісін көріңіз. Сіздің берген кеңестеріңізді, ақылдарыңызды ескерем деген ойдамын алдағы уақытта. Рахмет сізге көп-көп. Сіздерге рахмет. Сау болыңыз. Достар, біздер өзіміздің жоспарларымызды жүзеге асыруға ары қарай кеттік дальше. Бизнес бұл идея. Болашақ кәсіпкер үшін ең басты керек қағида алдымен ойыңызды жинақтап алып, неден бастағанды білген жөн. Ол үшін мынандай сұрақтарға жауап беріңіз. Қандай бизнес ашуға болады? Не ұсынамын? Және өнімді тұтынушылар кім? Сіздің өніміңіздің құны қанша болады? Және бизнес жоспар деген не? Және ол не үшін керек? Осы сұрақтарға жауаптарды бірге іздейтін боламыз. Шыны керек, кез келген адам өзінің бизнесін ашсам деп армандайды, өзі бизнесмен болсам деп. Жан-жағымыздағы адамдардың бизнесін қарап, қалай өсіп жатқан, өркендеп жатқан қызықтай бермей, өзіміздің де бизнесімізді ашуға болады. Ол үшін бизнес ашу үшін бірінші ешқандай жаңағыдай донермен айналысып отырған дос балаңа соғып, сен осы қалай аштың, қалай жасап жатсың деп әркімнен бір сұрамай, жалпы бір дұрыс ақыл кеңес консультация алу керек. Ол үшін жалпы кез келген затты өзінің маманынан барып сұраған дұрыс. Сондықтан да біз қазір налоговыйға келіп тұрып, осы жерден ақыл кеңес консультация алатын боламыз. Кеттік.
Саламатсыз ба? Мен неге ИП ашайын деп едім, соған консультация алайын деп едім. Соған консультатқа номерок бере аласыз ба? Жалпы кез келген зданияға келесіздер ғой, кез келген зданияда осындай ресепшн тұрады. Или бір гид направить етіп жүретін адам болады. Просто келесің де сұрайсың, қайда барайын деп едім, осындай затпен келіп тұрмын дейсің, болды ары қарай. Рахмет. Осындай номерок береді. Болды, осы номермен күтесің де кіресің. Саламатсыз ба? Наргиз, мен ИП ашайын деп едім. Сол туралы сізден толық консультация алайын деп едім. Артық кеңес. Жеке кәсібіңізді қандай бағытта жұмыс жасайсыз? Қандай бағытта ашқыңыз келеді? Кафе ашайын деп едім. Кафе ашқыңыз келсе, негізі жеке кәсіпкерлік ашқан кезде бірінші сіз қандай бағытта жасайсыз, соны анықтауымыз керек. Себебі сіз салық режимін таңдайсыз. Салық режимі дегеніміз ол сіз табысыңыздан қанша пайыз салық төлейсіз деген сөз. Қазақстан Республикасында 8 салық режимі бар. Енді барлығын шолып өтпей-ақ қойып, сізге именно кафені айтайық. Мысалы 1, 3 және 10% салық режимі бар. 1%-лықта сізде жұмыс күші болмау керек, яғни сізде қызметкер болмау керек. 1% деген кешіріңіз. Менің тапқан табысымның 1% да, әр ай сайын Жоқ, жылына бір рет, бір патент деген режим ол. Сіз қанша 3 айға алсаңыз, алда 3 айға мысалы мен 10 миллион табыс табам десеңіз, соның 10 миллионның 1%-ын төлейсіз. 10 миллионның 1%-і 100 мың теңге ма? 100 мың теңге төлейсіз. Содан кейін 3%-лық бар. 3%-лық деген ол сізге мысалы барады ол режим. Себебі бұл жерде 30 жұмысшы тарта аласыз. Яғни сіздің қызметкеріңіз 30 жұмысшыға дейін шектеу бар. Штат, работник қанша аласыз, 30-дай болуға болады. Және де жарты жылдағы табысыңыз қазіргі таңда 73 миллионнан көп болмау керек. Сонда мен төлейтін пайызым бар ғой, налогқа төлейтін пайызым мендегі қызметкерлердің санына байланысты ма? Санына және банағы қанша табыс табасыз. Именно осы 3% төлегіңіз келсе 3%-ді тек қана сіздің банағы жұмысшы бар ма, жоқ па, соны білесіз. Және сіздің 6 айда 73 миллионнан асып кетпей ма? Асып кеткен жағдайда бұл 3%-лық салық режимін қолдана алмайсыз. Не болады онда? Қолдана алмайсыз да 10%-лыққа көшесіз. 10%-лық дегеніміз сіз жылына қанша табыс табасыз шектеу жоқ, қанша қызметкер болады одағанда шектеу жоқ, бірақ сіз табысыңыздан 10% төлейсіз. Ал егер де ТО ашатын болсам, екеуінің айырмашылығы қандай? Жеке кәсіпкер ол жеке тұлға, сіздің атыңызға, сіздің иіңізге тіркеледі. Ал ТО деген ол заңды тұлға. Сіз ТО бөлек мемлекет сияқты ашасыз, ол жерде руководитель, учредитель деген болады. Ол жерде ешқандай шектеу жоқ, бірақ ол жердің салықтық пайызы 20%. Міндетті түрде сізде кассалық аппарат болу керек. Яғни сіз оплата аласыз өзіңіздің көрсеткен қызметіңіз үшін. Соған сіз өзіңіздің клиентіңізге чек соғып беруге міндеттісіз. Яғни сіз соқпаған жағдайда сіз салықтан жалтарды деген сөз ол. Жалтарды деген, салықтан қаштым деген сөз ол. Қаштым. Рахмет. Осылай келіп, өздеріңізге керекті информацияны келіп, осылай сөйлесіп, мәмілемен түсінікті қылып, түсініп алуға болады. Так, налоговыйдан шықтық, қорқпау керек, осылай басталады жайлап бәрі. Дәл шарға қарай кеттік біз өмірге. В общем, ИП ашатын болып шештім. Неден бастау керек, қандай құжат керек, қаншама уақыт кетеді, ешқандай сұраққа жауап жоқ. Сондықтан да қазір бүкіл сұрақтың жауабын алу үшін соңға баратырық. Мен соңға барасыздар қазір. Жолда бір кісі тұр, ала кетсем екен. Бизнес дейтін жайлап осылай басталады ғой негізінде. Алып кетейін де. Саламатсыз. Саламатсыз ба? Сізге қандай көмек көрсете аламын? Мен ИП ашайын деп едім, сол жөнінде. Жеке куәлігіңіз бар ма? Жеке куәлік бар. Флешка бар ма? Флешка жоқ.
жеке куәліктің флешка сұраған себебі бұл ИП-ні ЭЦП ключ арқылы ашылады, өзіңіздің электрондық қолтаңбаңыз арқылы. Ключ керек та. Ключ керек, иә. Үйдің кілті бармайды ғой десең ба. Үйдің кілті бармайды, электрондық цифрлық қолтаңбаңыз керек. Егер де жоқ болған жағдайда, біз сізге қашықтықтан алып бере аламыз. Сіз мына өз-өзіне қызмет көрсету мамандар бар, сол кісіге жолығасыз сол жерден. Сол жаққа өтсем болады ғой. Болады, иә, былай. Рахмет сізге. Осылай келесің, бәрін түсіндіреді, оп-оңай. Қазір барамыз, көреміз. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Сізге қандай көмек бере аламын? ИП ашуым керек еді сізге жерге. Түсінікті. Жеке куәлігіңізді бере қойыңыз. Бар, иә. Өзіңіз мына жерге тұра қойыңыз. Бізде өз-өзіне қызмет көрсету секторы болғандықтан, барлығын өзіңіз жасайсыз, мен сізге түсіндіремін. Ең алдымен сізге электрондық цифрлық қолтаңба ашуымыз керек. Ключ қой, да? Иә, мешкін ұстай қойыңыз. Заказать. Услуга онлайн. Услугу онлайн. Так. Физицаны басамыз. Физлицо. Өзіңіздің үйіңіз тереміз. Так. Не, маска шешіп керек қой. Рахмет, сау болыңыз. Сау болыңыз, жеке кәсіпкер атануыңызбен. Рахмет. Мен деген ИП ашу деген бір кәдімгідей шаруа шығарда берсем, жоқ. Соңғы келдім, сұрадым, ашып берді. 5 минут уақыт кетті. Дәл шары қарай кеттік. Өздеріңіз көргендей, біз өз мақсатымызға негізгі және алғашқы қадамды жасадық. Енді мынандай сауал. Шағын және орта бизнесті дамытуда мемлекет қандай көмектер ұсынады? Және де жаңадан кәсіп бастаған азаматтарға қандай қолдау көрсетіледі? Бүгінгі таңда қандай жобалар бар? Соны көрейік. Бизнес бастаудағы негізгі мәселелер. Қаржыландырудың болмауы. Банк несиелері бойынша жоғарғы мөлшерлемелер. Кепілге қойылатын жоғарғы талаптар. Уайымдамаңыз, бақытымызға орай мынандай қаржылық қолдаулар бар. Кредит бойынша сыйақы мөлшерлемесін субсидиялау. Кепілге салынатын мүлік болмаған жағдайда ішінара кепілдік беру. Қаражатты шартты түрде қайтару қарастырылған. Ендеше сұрақ, бұлар қалай жұмыс істейді және бұған кім жауап береді? Келесі кезекте бізде даму, кәсіпкерлікті дамыту қорына келдік. Бұл жерге біз неге келдік? Өйткені осындай бизнес бастап отырған, енді кәсіппен айналысам деген жастарға, адамдарға үкіметтен неше түрлі субсидия, көмектері бар, неше түрлі программалар бар. Сол бізге үкіметтен қандай қолдау бар екенін нақты қазір осы жерден сұрап, консультация бірге алатын боламыз. Кеттік. Ассалаумалейкум. Мен енді кәсіп бастап отырған кәсіпкермін, жас кәсіпкер. Жаңа ғана ИП ашып келатырмын. Мен просто сұрайын дегенім, үкіметтен қандай қолдаулар, қандай программалар бар бізге жас кәсіпкерлерге. Сол туралы мағлұмат алайын деп келіп отырмын. Қайырлы күн. Қазіргі таңда бизнестің жол картасы 20-25 бағдарламасы аясында жас кәсіпкерлер, және өз бизнесін ашқысы келетін кәсіпкерлер стартап жобасы арқылы қолдау алады. Бұл дегеніміз жаңағы айтып кеткен бағдарлама аясында екі бағыт, екі құрал арқылы, бұл жерде кепілдік деген бар, гарантирование, және субсидия дегеніміз бар. Кепілдік дегеніміз сіз өзіңіздің жобаңызды ашу үшін сіз екінші деңгейлі банктан несие аласыз. Несие алған кезде сіздің кепілзатыңыз жетпеуі мүмкін. Жетпеген жағдайда даму қорының 85%-ға дейін кепілдігін алуға болады. Мысал ретінде қарапайым тілмен түсіндіретін болсам, сіз 10 миллионға несие алғыңыз келетін болса, 10 миллионға несие алғыңыз келсе, сіздің екінші деңгейлі банк сізден кепілдік сұрайды міндетті түрде. Сол кепілдіктің 85%-ын даму қоры өзінің кепілдемесімен сіз үшін көмек ретінде жауап береді. Сонда сіз тек қана 15%-ына өзіңіз кепілзат іздеу керек боласыз, табу керек боласыз. Мен сонда 15% миллион жарым ғой, да? Миллион жарым. Миллион жарым ақшаны мен кепілдікке саламын да? Ақша ол мүмкін
жылжымалы мүлік болуы мүмкін, депозит сол әртүрлі. соммада салам да қалған 85%-ын маған даму қоры Даму қоры бермейді, даму қоры тікелей бермейді, просто тікелей қаржыландырмайды. Біздер екінші деңгейлі банк арқылы жұмыс жасаймыз. Сізге несиені бәрін рәсімдейтін екінші деңгейлі банк. Сол берген несиенің алу үшін сізден кепілзат сұрайды ол банк. Сол кепілзатты жеткізу үшін даму қорының кепілдігін береміз біз сізге. Сонда екінші деңгейлі банктан толықтай 100%-ді кепілзатпен толықтырасыз. Ол бірінші құрал. Одан бөлек субсидия деп бағыты бар. Субсидия дегеніміз, бұл деген сіздің пайыздық мөлшерлемені жеңілдетіп беру үкімет тарапынан. Мысал ретінде түсіндіретін болсақ, жаңа сіз екінші деңгейлі банкқа барғанда, банк сізде несиені 15%-бен рәсімдеуі мүмкін. Сол 15%-дің 6%-ын сіз тек төлейсіз, қалған айырмашылығын даму қоры үкімет тарапынан сізге субсидия ретінде қайтарып отырады ай сайын. Сонда 6%-мен алған, ол дейтін кәсіпкер үшін үлкен жеңілдік жалпы. Және де жаңағы банктан алсаңыз, банктар сізден комиссия алуы мүмкін. Несие алған үшін, сол жаңағы госпрограмма арқылы, мемлекеттік бағдарлама арқылы алсаңыз, ешқандай комиссия сізден ұстамайды, несиені рәсімдеген үшін. Сіз қай салада өзіңіз жұмыс жасағыңыз келіп тұр? Қандай не ашқыңыз келіп тұр? Қазіргі таңда кафе ашамын деп отырмын, асхана. Бұл жерде өндіріс бола ма, или сіз асхана ашқанда өзіңіз өндіріп, сатып, или тек қана услуга бола ма, қалай болады? Услуга. Өндіріс болғанда енді кафенің ішіндегі тамақты пісіріп беру өндіріске жата ма? Жоқ, өңдеуге де болады. Өңдеу ма? Себебі бұл бағдарлама аясында қарапайым заттар экономикасы деген бағдарлама бар. Жаңағы тоже бизнес жол картасының ішіне кіретін. Бұл бағдарлама жаңағы өнеркәсіп саласында өңдеуге, үлкен бизнесқа. Үлкен бизнесқа да ішіне ол жерде айырмашылық жоқ. Орта, шағын, үлкен бизнес бәріне қарастырылған. Бұл дегенше шектеу жағына, сома жағынан шектеу жоқ бұл жерде. Жаңағы бизнес жол картасына қарағанда айырмашылығы сода. Ал енді жаңа өз бизнесті ашамыз, стартап десеңіз, жаңа бизнес жол картасы бағдарламасы аясында қозғалуыңызға болады. Жалпы қай банкқа бару керек, бәрін өзіміз бағыттай аламыз. Бізде өзіміз жаңа консультанттарымыз бар. Сізге жаңағы өзіңіз жобаңыз бойынша бизнес план болсын, тағы да құжаттар жағынан бір түсінбеушілік болса, біздің консультанттарымыз сізге толықтай түсіндіріп, дамуға келіп сұрай берсем болады. Болады, әрине. Тегін консультация. Бізде бәрі тегін, жаңағы субсидия тегін, кепілдік те тегін, ештеңе үшін бізде ақша алынбайды. Ал сіздерде андай услуга бар ма, то что жас кәсіпкерлерге бағыт беріп оқытады, курс сияқты ештеңе жоқ па? Жаңа оқу деген жаңа атамекен палатасы арқылы жүзеге асырылады. Бұл жерде жаңағы направление алу үшін сіз бірінші центр занятостьға бару керек болады. Ол жерде сізге жолдама береді. Сол жолдаманы атамекен палатасына тапсырасыз. Тапсырғаннан кейін олар өздерінің тізіміне енгізіп қояды. Оқу басталған кезде сізді шақырады. 2 ай оқу тегін сонда. 2 ай оқу тегін. Жақсы, рахмет сізге көп. Бәрі түсінікті деп ойлаймын. Бәрі простой. Келу керек, самое главное, ерінбеу керек, тұру керек. Келіп, сөйлесіп, тілдесіп, бүкіл информацияны осылай жинауға болады. Достар, бүгінгі бағдарламада біз сіздермен бірге бизнесті бастауға деген бірінші қадамды жасадық. Ендеше біздің каналға тіркеліңіз, қоңырауша басыңыз, пікір қалдырыңыз, сұрақтарыңызды қалдырыңыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар, достар.